Бұл әңгімені маған көршім Юлия айтқан болатын. Бірнеше жыл бұрын ол күйеуімен бірге пәтер жалдаған. Бір күні күйеуі жұмысқа ерте кетіп қалады. Қыз болса ұйықтап жатады. Қыз біреудің шашынан сипап жатқан сезгеннен оянып кетеді. Ол төсектен атып тұрып, әрі-бері қарайды. Қателескен секілдімін деп, қайтадан ұйықтауға жатады. Бірақ 10 минут өтпестен тағы біреудің қолын сезеді. Ол қызға қорқынышты болған соншалық артық қимыл жасаудан қорықты. Көзін тарс жұмып жатады. Бірнеше минут өткен соң бәрі бітеді. Бірнеше күннен кейін ол тағы үйде жалғыз қалғанда тағы бір жайтты бастан кешіреді. Юлия төсекте қабырғаға қарап жатты. Кенеттен ол арт жағынан біреудің тынысын сезеді. Және біреудің суық қолдары оның иық және мойын жақтарынан сезді. Ол мұны күйеуі жұмыстан ерте келген шығар деп, ұйқылы түрде төсектен тұрмай сол қалпында сұрайды. Арман, сен бе? Арт жақтан. Жоқ, сен тек артқа бұрылма. Юлия көзін жұмып, оны көрмеу үшін пәтерден тез жүгіріп кетеді. Кешкісін олар екеуі мынаны білді. Бұл пәтерде олардан бұрын бір жас жігіт тұрған. Ол күйеуі екеуі жатқан бөлмесінде асылып қалғанын айтты.